Алматылык 1300 төтүнчү жагдай менен полиция кызметкери алгачка медициналык көмөк көрсөтүү дайындыгынан өтөт. Санжар Асфендияров атындагы Казак улуттук медициналык университетинин уюмдаштыруу менен колго алынган бастама тегин. Төтүнчүлүктөр 2 ай бою түрлө дене жаракатын таңуу, жүрөк талмасына ушураган адамга жардам көрсөтүү, сууга тунчуккан адамдын өмүрүн сактап калуу сынды маңызды машыктарды меңгерет. Өрт сөндүрүүчү Ирсин Күзөнбай тренингке барымтасымен кирсти. Симуляциялык орталыктын тажрибелүү дарыгерлери оган тунчуккан адамды куткаруу амалын көрсөттү. Ол үчүн манекен колдонулат. Масса жасаудун да өз адис тасили бар. Кеудени минутуна 80-100 ирет жийликти басуу керек. Бул өмүрдө кез келген сәтте кажет болатын кундуу тажрибе. Ар шакыртууда ар түрлүү жагдайлар болуп турат. Сол себептен мына алгачкы көмөк бизге бирден бир кажет. Жанагы зардап чеккен адамдарга міндетті түрде алғашқы жедел жәрдем келгенше алғашқы көмек көрсетуіміз міндеттіміз. Төтеншіліктер мен тәртіп сақшылары кез келген оқиғаға бірінші болып жетеді. Түрлі дене жарақаты, түтін, газбен улану сынды қауіпті әрі қайғылы жағдайларды көреді. Мысалы, былтыр қалада 1900-ден астам адам жол көлік апатына ұшыраған. Сондай жағдайда олар дәрігер жеткенше жарақатты таңып, қанды тоқтатып, буынды бастырып байлауды білу керек дейді мамандар. Қан мысалы астыға қарай көп кеткеннен кейін басқа қан жетпей, лесінен таң қалуы мүмкін да. Көтереміз, егерде, досымыз болса, жгут дайындай береді, жгутты қоямыз. Жгутты мысалы, тек санмен иққа қоямыз. Өйткені, оятта бір-бір сүйектен болғаннан кейін, біздің жгутымыз міндетті түрде эффект береді. Сондай-ақ төтеншіліктер бала ойыншық немесе бөгде зат жұтып қойғанда жасалатын көмек техникасын меңгерді. Ал шеберлік сабақтарын Израиль, АҚШ және Ресейде тәжірибеден өткен дәрігерлер өткізеді. Алматы қаласының әрбір тұрғындарының денсаулығы, әрбір тұрғынның амандығы бізге маңызды болғаннан кейін біз осында іс-шараны бастап жатырмыз. Сол үшін деген қазір енді бірінші осы кісілерден бастадық, ал енді болашақта басқаларды да оқытамыз деген ойдамыз. Алғашқы медициналық көмектің негізгі мақсаты адам өмірін құтқару. Ең бастысы әуелгі секундтарда дұрыс әрекет етуге үйрену. Ал тренингке қатысқандар сынақ тапсырады. Сүрінбей өткендер арнайы сертификат алады. Алмас Садуақас, Валентин Лобанов, 24 KZ, Алматы.